Әжемнің ертегісі. Атырауда осындай атаумен ертегі айтудан облыстық байқау өтті. Шара елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған. Мақсат бабадан қалған ауыз, халық ауыз әдебиеті үлгілерін өскелең ұрпақтың бойына сіңіріп мәдениетті жаңғырту. Сайыста қала мен барлық аудандардан 11 қатысушы бақ сынады. Олар екі кезең бойынша өз өнерлерін ортаға салды. Отбасының алтын қазығы саналатын кейуаналарға мәдени қызметкерлерден құралған қазылар алқасы төрелік етті. Онлайн форматта өткен конкурс жеңімпаздары диплом және қаржылай сыйлықтармен марапатталады. Әжелер ертегісі тұңғыш рет біздерде облыстық ауыл шаруашылығында өткізіліп отыр. Дәстүрге сай енді бұл жылма жыл өткізу жоспарымыз да бар. Енді әжелердің дайындығы өте жақсы. Ұлттық құндылығымызды жан жақты сипатталған. Бұл ұрпақтар ұрпаққа жалғасып келіп, бұл жасөспірімге тәрбие арқылы қазақ аналарымыз, әжелеріміз арқылы жастарға, кейінгі ұрпаққа ғасырдан ғасырға ұлғасып келе жатқан маңыздылығы осы деп білемін.